Италия, Франция, Германия сынды елдерден дешті қыпшақ тарихына байланысты құпия сақталған карталар табылды. Енді олардың бәрін отандық ғалымдар зерттейтін болады. Мұндай тың деректер мамыр айында басталып, 67 күнге созылған бабалар ізімен экспедициясы барысында анықталған болатын. Оған қатысушылар 20 мың шақырым жолды жүріп өтті. Мақсат кезінде ата-бабаларымыз қоныстанған жерлерді зерттеп зерделеу. Біз көп тарихқа байланысты карталар таптық. Ол Венеция қаласында, ол Римде, Ватиканда, бұрынғы мынау карталардың көбісі бұрынғы уақытта копия карталар болған. Енді біз барып оларға 6-шы ғасырда болған қобыздың көшірмесін соларға сыйлыққа беріп, мына Рим папасының адресіне олардан рұқсат алып, сондықтан олар жаңағы кеулері көтеріліп бізге күлі жаңдаяғы құпия карталарды түсіруге рұқсат берді. Дешті Қыпшақтың бай тарихи мәдени мұрасын зерделеу қажеттілігі мен олардың әлем тарихындағы рөлін анықтау мәселесі халықаралық конференция барысында талқыланды. Жергілікті ғалымдармен бірге бұл іске Ресей, Грузия, Польша, Әзербайжан, Литва сынды көптеген елдердің ғалымдары да атсалыспақ. Менің көзім жеткені, біз сол замандағы Дешті Қыпшақ жері Алтайдан Дунайға дейінгі аралықты алып жатқан ұлан байтақ жерде қазіргі қазақ руларының көпшілігінің құралған бір этнос болып саналған болатын. Бүгінгі конференцияның негізгі мақсаты біз болған жерлердегі артефактылар дейміз, архив материалдарын, мұрағаттарын біз екі күнде, бір күнде, үш күнде үлгермедік. Біз сол мәліметтерді алып келдік, ол мәліметтерді біздің қазақстандық ғалымдар, қазіргі магистранттар, докторанттар терең зерттеу қажет. Бабалар ізімен атты ғылыми экспедиция қорытындысы отандық телеарнада 30-40 сериялық деректі фильм ретінде көрсетіле бастама. Қыпшақтардың ортағасырлық тарихын зерттеумен айналысатын Дешті Қыпшақ ғылыми орталығы да